Assalamu alaikum, эфирде Хабар 24 арнасын кезекті жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілхайыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды Наурыз мейрамымен құттықтады. Ақорда сайтында жарияланған құттықтау хатында президент әз Наурыз жаңарумен жаңғырудың береке мен бірліктің бастауы деп жазды. Сондай-ақ мемлекет басшысы Наурыз бүгінде нағыз халықтық мерекеге айналғанын атап өтіп, қолға алған игі бастамаларымыз оңынан болсын деген тілегін жеткізді. Бұл күндері мейірімділік, жанашырлық, жасампаздық сияқты қасиеттер ерекше дәріптеле. Соның арқасында еліміз бірлігін бекемдеп, тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Халқымыз әрдайым Наурыз мейрамын жақсылықтың жаршысына балаған. Қазақстан дамудың жаңа дәуіріне қадам басты. Түбегейлі өзгерістер қастерлі отанымызды өркендетуге тың серпін береді деп сенемін. Қасым Жомарт Тоқаевтың атына Наурыз мейрамына орай шет мемлекеттердің басшыларынан құттықтау жеделхаттары келіп түсіп жатыр. Олардың қатарында Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Әзербайжан мен басқа да көптеген мемлекеттің басшылары бар. Шуақты мерекені оралдықтар да шат-шадыман көңіл-күйде тойлап жатыр. Өңірде Наурыз мейрамын 14-ші Наурыз көрісу күнінен бастау дәстүрге айналған. Мерекеге орай облыстың барлық дерлік ауданында музейлер мен кітапханаларда ұлттық дәстүрді ұлықтаған шаралар ұйымдастырылды. Қазір сол өңірдегі әріптесіміз Талғат Серікқалиұлы бізбен тікелей байланысқа қосылды. Талғат, қалыңыз қалай? Есік ашық болсын. Құтты болсын. Проход. Өңірде өтіп жатқан мерекелік шаралардың ерекше тұстары жөнінде айтып берсеңіз, халықтың көңіл күйі қалай? Сосын кісілерді былай-былай не істеп, ана түсіруге, бәрін көрсетуге тырысасың ғой. Талғат, байланыстасыз. Қайырлы күн, Азамат. Қайырлы күн, қазақ елі. Иә, Ақжайықтағы ағайынның әз Наурыз мерекесін көрісу күнінен бастап кеткені рас. Бұл іске қаламыздағы мәдени ағарту бірлестігіне қарасты аула клубтары, коммунити орталықтары мен басқа да еңбек ұжымдары өз үлесін қосып жатқаны рас. Мәселен, бүгін қаламыздың бас алаңында жаңарған жер Баққонған ел атты театрландырылған концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Ақшаңқан киіз үйлер тігіліп, алтыбақандар қойылды. Ал мен дәл қазір еңбек адамдарының, дәлірек айтсам, дәрігерлердің арасында тұрмын. Бүгін оларда ақ халаттарын ұлттық киімге ауыстырып, мерекені тойлауға атсалысып жатыр екен. Мерекеңіз құтты болсын. Мынау ұлыс оң болсын, ақ бол болсын дейді ғой. Сіз көше үлестіріп жатыр екенсіз. Жалпы көше қаншалықты пайдалы өзі? Сәлеметсіз бе? Бүгін мені ЮНИСЕР медициналық орталығы Наурыз тойын өте керемет тойлап жатырмыз. Міне көшеміз әзір. Наурыз көшені дайындау үшін 7 түрлі тағам қосамыз. Бұл Наурыз көшенің адамның ағзасына пайдасы өте зор, әртүрлі дәрумендерге өте бай болып келеді. Сондықтан да дәм татып көріңіз. Жыл 12 ай ішіп тұру керек дейсіз ғой. Әрине, жыл 12 ай ішіп тұруға болады. Рахмет, мерекеңіз құтты болсын. Айта кетейін, Ақжайық атырабында қазір күн жылынды, тасқын қаупі сейілді. Той бәрі енді осы Ақжайықта халықтың тілегі ортақ, ол бейбіт заман, ашық аспан, кемел келешек, бірлік пен береке ғана. Мендегі ақпарат әзірге осы. Баршаңызға рахмет. Астана, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Талғат, қадірлі көрермен, Ақжайық өңірінен бізбен байланысқа шыққан Талғат Серікқалиұлы болатын. Біз әрмен қарай хабарымызды жалғастырамыз. Ұлыстың ұлы күнінде елорданың барлық 4 ауданында ұлттық спорт түрлерінен жарыстар өтіп жатыр. Саябақтар мен алаңдарға жиналған қауым қазақ күресінен қошқар көтеруден, арқан тартудан, асық атудан, қол күресінен және гір көтеруден өзара мықтыны байқасып анықтап жатыр. Осындай бұқаралық шаралардың бірі Алматы ауданына қарасты триатлон саябағында да ұйымдастырылған екен. Ол жерден қазір менің әріптесім Мирлан Алтынбек тікелей эфирге шығып қазір. Мирлан, қалыңыз қалай? Наурыз құтты болсын. Шара қалай өтіп жатыр? Ассаламу алейкум, қадірлі телекөрермендер. Иә, дәл қазір көңіл күй тамаша, өйткені ауа райы да осыған себеп болып тұрғандай. Дәл қазір біз өзіңіз айтқаныңыздай триатлон саябағының көлік тұрағы аумағындамыз. Бұл жерде әртүрлі компаниялар, оның ішінде құрылыс компаниялары, шет мемлекеттердің елшіліктері 10 шақты ақ отау тігіп қонақтарды қарсы алуда. Келген меймандар ұлттық тағамнан дәм татып ақ жарма тілектерін арнап жатыр.
Енді менің қол сыртымда көріп тұрғаныңыздай қол күрестен жарыс өтіп жатыр. Мұның алдында гір көтеруден жастар жарысты. Келген меймандардың ішінде шетелдік қонақтарымыз да бар. Дәл қазір менің жанымда сонау Оңтүстік Корея Республикасынан келген Мира Шин ханым. Мира, армысыз? Наурыз мерекесі құтты болсын. Сізге қалай, ұнап жатыр ма Наурыз мейрамы? Иә, маған ұнайды қазір. Иә. Корея мемлекетінде осы Наурызға ұқсас көктемге мерекелер бар ма? Иә, бар. Айырмашылығы қандай? Онда сіздер қалай қарсыласыздар? Қалай қарсыласыздар Кореядағы көктемге мерекелерді? Иә, жаңа жылыңыз де. Сосын сентябрьде Чусок болады. Мұнда сізге көңіліңізге не қатты жақты? Не ұнап жатыр бұл жерде, бұл мерекемізде? Қазір мен күзет үшіге ұнайды. Қандай тілегіңіз бар сіздің Қазақстан халқына айтар? Мен қазақша білемін. Осы жерге келгенде мен бірінші қазақша үйрендім. Осы Кореядан көшіп кетті, Алматыда тұрамын. Осы жерде келгелі 10 жыл болды. Рахмет сізге, Наурыз мерекесі құтты болсын. Наурыз құтты болсын. Рахмет сізге. Енді қазір жанымызда осынау келген меймандардың қатарында Алмас Әбілдаев мырза тұр. Алмас мырза, өзіңіздің ақ жарма тілегіңізді арнап өтсеңіз қазақ халқына. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгінгі келіп жеткен әз Наурыз мерекесі құтты болсын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Бүгін Астана қаласында Наурыз өте жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Қазақтың ұлттық ойындары, қол күрес, арқан тартыс деген сияқты сайыстар, бұл жерде концерттік бағдарламалар бәрі керемет, бәрі жақсы өтіп жатыр. Және де бүгін менің байқағаным, Наурыз көже тағамдарын, басқа да тамақ түрлерін тегін таратып жатыр екен. Мен соған көзім жетті, көрдім. Наурыз құтты болсын, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, осынау бұқаралық мерекелік шара таңғы 10-да басталды, әлде де жалғасын табады. Айта кеткен жөн, мұндай шаралар қала әкімдігінің ұйымдастыруымен қаламыздың барлық аудандарында өтіп жатыр. Азамат, мендегі бар ақпарат осындай. Әз Наурыз мерекесі тағы да құтты болсын. Рахмет. Я жыл жақсылығымен келсін. Қадірлі көрермен, елорданың осы елордадағы Наурыз мерекесі қалай тойланып жатқанын бізбен ақпарат бөліскен Миран Алтынбек болатын. Ішкі істер министрлігі мейрам күндері қоғамдық тәртіпті қатаң сақтауға шақырды. Бұл үшін арнайы жедел топтар жасақталып, барлық аймақ бойынша 20 мыңға жуық полиция қызметкері мен ұлттық ұлан жауынгері жұмылдырылды. Бұл туралы ішкі істер министрі Марат Ахметжанов өңірлік полиция департаменттерінің жеке құраммен өткізген кеңес барысында мәлімдеді. Ол азаматтарымыздың қауіпсіздігі мен тыныштығын жоғары деңгейде қамтамасыз ету қажет екенін атап өтті. Ақтөбе іргесіндегі Құршасай елді мекенінің тұрғындары ұлыстың ұлы күнін тойлаудың нағыз үлгісін көрсетті. Наурыз мейрамына орай ауыл ортасында киіз үйлер тігіліп, ұлттық салт-дәстүрді кеңінен насихаттады. Қариялар батасын берсе, бәйге тігілген ойын түрлеріне ауылдықтар түгел атсалысты. Ұлыстың ұлы күнін зор ілтипатпен қарсы алуды дәстүрге айналдырған ауылдықтар биылғы мейрамда 7 киіз үй тіккен. Әрқайсысына мағыналы атау беріп, сыртын ою өрнекпен, ал ішін асқа толтырған. Ұлттық тағам түрлері бауырсақ, құрт, ірімшік, қымыз, шұбаттан өзге еттен жасалған тамақтың кең түрі де дастарханның сәнін келтірді. Ал боз үйге кірген меймандарға Наурыз көже ұсынылды. Биылғы жылы ерекше тойлануда. Біздің Наурыз мерекеміз тек жылдан жылға осылай еліміз аман, жұртымыз тыныш, әр отбасына бақыт береке әкелсін деп. Жыл басы Наурызды тойлау бұл ауылды назардан тыс қалған емес. 800 үйі бар елді мекеннің қарты мен баласы бірлесе барша сән салтанатымен атап өтуге тырысады. Мерекеге дейін киіз үйлер тігіп, ұлттық ойын өткізу ерлердің міндеті болса, қазан асып тамақ пісіру қыз келіншектерге жүктеледі. Береке бірлігі жарасқан ауыл тұрғындарының бұл жолғы асарына Құршасайдағы екі мектеп пен балабақша ұжымы да атсалысқан. Нәтижесінде өнерлі балалар мен жастардың ән күйі және әжелерден құралған ансамбль мерекенің көркін аша түсті. Жылда кішігірім той болады еді. Қазіргі міне 7 ағаш үй құрылып, үлкен міне той болып жатыр. Енді алдағы уақытта және де басқа заттарды қосамыз деп ойлаймыз енді. Енді халық қазір жақсы ұйымдасып жатыр ғой. Жаңа жылымыз әр уақытта жаңа барлық отбасыларына аманшылық әкелсін. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заманымыз болсын, сарекалы ұрпағымыз болсын.
Бул ауылдагы агайынын ынтымагы көпке үлгү. Наурызда арка жарка карсы алган тургундар бири-бирине жылы лебиздерин арнап, элди мекендин жол, көпүр секилди ортак маселелеринин бийил чечилүүн тиледи. Олардын тойдуманын көргөн кала башчылыгынын өкүлдөрү бул өрөттө өлкө жоспар барын жеткизди. Жол проблемалары бар, автобус маселелери бар, ауыз суу маселелери, мына ауылдарды абаттандыруу маселелери бар. Сонун барлыгына ске асыруу үчүн элди мекендерди дамытууга арналган багдарлама пысыктап атырбыз. Жалпылай алганда Актөбөдө Наурыз мейрамы кең көлөмдө аталып өттү. Анурбек Мырзатай уулу, Булатбек Молдагалиев, Актөбө, Хабар 24. Улустун улуу күнү Эртис өңүрүндө да кеңинен тойлонуп жатыр. Павлодар каласында акшанган кийиз үйлөр төгүлүп, концерттер уюштурулду. Дал азыр әріптесім Акмарал Исимханова тікелей эфирге чыгууга дайын. Акмарал, калыңыз калай, жасыңыз кутту болсун. Бүгүнкү мерекелик чаралардын эрекчелигине де халыктын көңүл күйү калай. Кайырлуу күн азамат, кайырлуу күн әріптестер. Я бүгін Павлодар өңіріндегі мереке ерекше, себебі мерекелік шаралар әдеттегідей орталық жағалауда емес, облыс орталығының түкпір-түкпірінде өтіп жатыр. Қала бойынша 23 ауыл бой көтерді, біз солардың бірінде тұрмыз. Бұл оқушылар сарайының алдындағы Шабыт ауылы, бұл жерде жаңағы тікелей эфирге дейін ұлттық ойындар жарыстары, содан кейін қолданбалы өнер көрмелері өткізілді. Бұл шараның ең басты ерекше биыл осы жерде Тақия Fashion Week шарасы ұйымдастырылды. Оқушылар жаңағы Наурызға дейін бір апта бойы өздері қолдарымен тақия тігіп, оның барлығын бүгін көрермен алдына паш етті. Бас аяғы 200-ге жуық оқушы өздерінің үздік деген тақияларын көрсетті. Ал оларды жаңағы ұлттық киімнің, ұлттық бас киімнің тігудің қыр-сырын өңірдің танымал қолөнер шеберлері үйретті. Қазіргі уақытта жалпы мерекелік шаралардың бір бөлігі орталық жағалауда өтуде. Біз дәл қазір осы Тақия Fashion Week шарасының ұйымдастырушыларының бірі Әсем Айыпова-дан осы шараға қатысты бірнеше сұрағымызды қою мүмкіндігіне ие болып тұрмыз. Әсем, қайырлы күн, ұлы соң болсын. Бұл шараны ұйымдастыру барысында неліктен сіздер осы тақияны және де неліктен оқушылар арасында ұйымдастырды? Бұл шараның бір маңыздылығы бар ғой, қандай? Әрине, тақия кию қазіргі көпшілікте көшеде жүргенде біз жасөспірім қыздардың арасында біздің ұлттық бас киіміміз тақияны көріп жүрген қыздарды, киіп жүрген қыздарды жиі кездестіреміз. Яғни жаңағы жасөспірім қыздар арасында тақия кию ол тренд болып саналады. Сондықтан біз ұлыстың ұлы күні Наурыз тойлау аясында Тақия Fashion Week жаңағы жобасын өткізіп жатырмыз. Бұл фестивальге қыз балалар өздерінің қолдарымен тақияны тігіп қана қоймай, тақияның шығудың тарихы, оны қалай кию керек екенін және бүгін осы дефиледе дүйім жұрттың алдында көрсетіп шықты. Бүгінгі жаңағы бүгінгі жас буын ол ертеңгі біздің еліміздің болашағы. Бүгінгі өсіп келе жатқан ер бала ол ертеңгі біздің болашақтың жаңағы әкесі болады, отбасының ұйытқысы болады. Ал өсіп келе жатқан қыз бала ол ана болады. Сондықтан қыз балаларымыз ине жіпті қолдарына алып, тақияны тігіп, сол тақиямен танысып, бүгін керемет іс-шараға жаңағы қатысып жатыр. Әсем, көп рахмет. Балалардың талабына нұр жаусын. Сөз соңында айта кетейін, жалпы Ертіс өңірінде әз Наурызға байланысты 600-ге жуық мәдени іс-шара ұйымдастырылды. Бір апта бойы, жаңағы бір ай бойы деп айтуға да болады. Барлық мәдениет ошақтарында тақырыптық көрмелер, шеберлік сабақтары, яғни көрерменді қызықтыратын көптеген шаралар ұйымдастырылды. Бұл биылғы әз Наурыздың тағы бір ерекшелігі, тағы бір жаңалық мереке қарсаңында. Енді Ертіс өңірі өндірістік, еліміздің өндірістік орталығы болғандықтан 70-ге жуық металлург жаңағы әз Наурызды өз үйлерінде тойлайтын болады. Олардың барлығы баспаналы болды. Азамат, мендегі бар ақпарат осы. Ұлы соң болсын. Рахмет, Эльмира. Я солтүстіктегі ағайынның көңіліне шуақ еніп, жыл жақсылығымен келсін. Қадірлі көрермен, бізге ақпарат таратқан Эльмира Ахметова болатын. Ақтөбеде ұлыстың ұлы күніне орай қазақтың ұлттық тағамдары таратылды. Ыстық бауырсақ пен сүттен жасалған сусын түрлері қаладағы ірі сауда орындарының бірінде үлестірілді. Тағамда келіндер клубының мүшелері әзірленген. Ұлттық киімдегі қыз-келіншектер саудагерлер мен сатып алушыларға дәм ұсынып, Наурыз мейрамының маңызы туралы айтып берді. Сондай-ақ жұртшылықты мерекемен құттықтады. Шараға 30-дан астам қыз-келіншек қатысты. Ұйымдастырушылар мұндай шараны енді
дәстүрлі түрде үнемі өткізіп тұруды жоспарлап отыр. Барлық келіндер үйден бауырса пісіріп, үлкендерімізге сәлем беріп, бата алып, ілтипатамызды көрсетеміз. Және түрлі ұмытылып бара жатқан ырымдарымызды, қағамның түрлерін бәрін үйрететін боламыз. Вашингтон қаласы мен Вирджиния мен Мэриленд штаттарында тұратын қазақтар Наурыз мейрамын атап өтті. Пандемиядан соң тұңғыш рет ұйымдастырылған мерекелік кешке 400-ге жуық адам қатысты. Наурыз көшеден дәм тату үшін ақштың өзге де аймақтарынан қазақтар тойға арнайы келіпті. Осы елдегі меншік тілшіміз Нұрбек Бекен толықтырады. Қазақ биі ішкі жан дүниеміздің әуеніндей. Ол әрқашан біздің жүрегімізде. Тек гүлденуіне түрткі болуымыз керек дейді. Сылқылдақ биін 16 жастағы Лола Фаркуске үйреткен мұғалімі Динара ханым. Ақшта туған Лола өзінің әсем биімен Наурызды тойлауға жиналған қалың көпшіліктің қошеметіне бөленді. Осы аумақта тұратын қазақтар мейрам сайын жиналып тұрады. Ал Наурыз мерекесін көктемді қарсы алуға арналған тамаша күн деп білем. Мен үшін оның мағынасы қуанышта адамдардың бірге жолығып, уақыттарын жақсы өткізуі. Ал америкалық Дэвид Швейт 20 жылдан бері осы шапанын киіп жүр екен. Бүгінгі мерекеде Наурыз көжені аған, ал палауды үйінде де жейді. Қазақтан қыз алған соң бай дастархан, дәмді ұлттық тағамдар оған таңсық емес. Дэвид Наурызды жұртты біріктіретін мереке ретінде бағалайды. Наурыз құтты болсын. Наурыз құтты болсын. Мен Наурызды жақсы көрем. Бұл мерекеде әрқашан адамдар мәресәрі болып жатады. Мәнетке толықтай кіргу сияқты сезінемін. Әрине, дәмді тамақ мол болады. Менің әйелім Алматы қаласынан, және екеуімізде қазақ халқының өмір сүру салтын ұнатамыз. Әсіресе бұл мейрам шаттыққа толы. Адамдар біріне-бірі жақын бола түсетіндей. Вирджиния мен Мэриленд штаты және Вашингтон қаласында тұратын қазақтар мейрам сайын ғана емес, бірін-бірі сағынғанда да жиі бас қосып тұрады. Мұндай шаралар жыраққа қоныс аударғандар үшін аса қажет. Балалар өзара араласады, жат болып кетпейді. Әрі кім екендерін естеріне салып тұрамыз дейді қазақ-американ қауымдастығының белсенділері. Нұрбек Бекен, Хабар 24, ақш, Вирджиния штаты. Хабарымызды жалғастырамыз. Төрткіл дүниеге тарыдай шашылған қандастар алғаш рет ата жұртқа 1991 жылы табан тіреді. Содан бері Павлодар облысы 8000 отбасын қабылдапты. Моңғолия, Өзбекстан және Ресей елдерінен 30000-нан аса адам келген. Соңғы бірнеше жылда өңірге Қытай мен Түркіменстаннан қазақтар қоныс аударып жатыр. Павлодар облысының Успен ауданынан келген ағайындар Наурыз мейрамын атап өтті. Алғаш болып елімізге Моңғолияның этникалық қазақтары табан тіреді. Сол ұлы көш бүгінгі дейін жалғасуда. Айнұр Әбіш Успен ауданына Қытайдан көшіп келген. Ол жақта тұрғанда саяхатшыларға қазақтың салт-дәстүрлерін таныстыруды кәсіп еткен екен. Шебер киіз үйдің барлық жабдықтарын өз қолымен жасайды. Мына түс күйгіз, төр көрпе, ана шынтақ жастық. Мына сырмақтар бәріміз өзіміздікен. Осы салт-санан ұмытып кетпесін деп ұрпақтарға жалғассын дейміз. Қытайдан қоныс аударған ағайындардың көбі Успен ауданына шоғырланған. Наурыз мерекесін олар сән салтанатымен тойлап жатыр. Ұлыстың ұлы күні ұлттық ойындардан түрлі жарыстар өтті. Жиналған жұрт аударыспақ, теңге алу, арқан тарту, көкпар мен қыз қууды тамашалады. Кішкентайымнан атқа мініп өскем. Қытайда екі рет қызғарға түскем. Өгізді теңізге жеттім, мінген атым жақсы болды. Атқа да байланысты, қызға да байланысты енді. Қазіргі атым жақсы, бірақ жер дары болды. Павлодар облысы биыл 200 отбасын қабылдайды. Шамамен 932 адамға квота бөлінген. Ол шетелден көшіп келетін этникалық қазақтарға беріледі. Ағымдағы жылы көші-қон бағдарламасына жаңа механизм енгізіліпті. Осының арқасында азаматтық алу ережесі жеңілдеген. Сол жаңа механизм бойынша олар Қазақстанға келмей, қандас көлігі және квотаға кіруге болады. Олар сол үшін посольство, сол тұратын елде посольствоға барып, сол жерде құжат тапсырады. Біздің жағынан біз сол құжаттарды тексеріп, біздің жауап жібереміз. Егер бәрі дұрыс болса, олар уже бізге келгенде қолында уже қандас көлігі болады және уже квотаға олар кіреді автомат түрде. Бұл көштің басын ата жұртқа бұрған шеттегі қандастар үшін жағымды жаңалық. Соңғы жылдары Успен ауданына Қытайдан 118 қандасымыз көшіп келген еді. Олар Ресеймен шекаралас жатқан Қаратай, Ольгин және Белоусовка ауылдарына қоныстанды.
Біріншіден бізде көш-қон бағдарламасы аясында келді бұл азаматтарымыздың барлығы. Еңбек бағдарламасы аясында ол кісілер көшіп-қону және тұрғын үй жалдау бойынша субсидияларын алды. Бүгінгі күнде ол кісілер жаңа кредиттерін алып, гранттарын алып, мал өсірумен айналысып жатыр. Бір кездері халықтың саны азайып кеткен ауылдарға жан бітті. Баланың аздығынан жабылуға шақ қалған мектептерге бала толды. Аға буын мал мен егін шаруашылығын қолға алса, жастар жағы түрлі салада еңбек етіп, ел қатарлы өмір сүріп жатыр. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар облысы. Бүгін тек Атырау қаласының өзінде 8 жерде Наурыз мейрамы ұйымдастырылды. Оған бірлігі мен ынтымағы жарасқан жүздеген ұлт пен этнос өкілдері бас қосып, халықтық мерекені зор қуанышпен атап өтіп жатыр. Қазір бізбен тікелей байланыста атыраулық әріптесіміз Арыстанбек Кенже. Тікелей байланысқа шығуға дайын. Арыстанбек, амансыз ба, қалыңыз қалай? Жылықты болсын. Бүгін атыраулықтар қандай мерекелік шараларда тамашалап жатыр? Ассалаумы ғалекум ағайын, қайырлы күн азамат. Иә, ұлыстың ұлы күні Атырауда кең көлемде тойланып жатыр. Жалпы бұл мереке 14-ші наурызда басталғанды. Бүгін мынау Исатай Махамбет атындағы бас алаңдағы салтанатты шара сол жаңағы аптаға созылған салтанатты шараның бір бізге дегенде ең жаңағы шырқау шегі секілді. Бүгін бұл арада түрлі қазақы мана ұлттық ойындар ойналып жатыр. Сондай-ақ қазіргі таңда бүгін бір атап өтетін нәрсе, биыл Қазақстан халқы ассамблеясы облыстық достық үйі арнайы киіз үй алып келген тұғын. Ол жалпы біздің Атырау достық үйінің құрамында қазір 16 этномәдени бірлестік бар. Олар бір атаның баласында жұмылып, осы ортақ үйіміздің, соның ішінде облысымыздың игілігі берекесі үшін еңбек етіп жатқан жандар. Қазір менің жанымда славян этномәдени бірлестігінің төрайымы Раиса Афанасьевна Биткова ханым тұр. Раиса Афанасьевна, мереке құтты болсын. Саламатсыз ба, құрметті достар, құрметті жерлестер, отандастар. Бүгін мереке өте тамаша. Ол күн ашық, аспанда ашық. Бәріміздік теңе айтаттық. Ақ көп болсын, дастрахан мол болсын, достар мен керек болсын. Бәріміз аман біз. Тек гүлде вересін Қазақстан. Бәріміз аман болайық, тек жақсылыққа кездесе береміз. Рахмет, әрине бізде осы тілекке қосыламыз. Жалпы бүгін облыс бойынша осы жүздеген киіз үй тігілді деп бана басында айтып кеттім. Сол киіз үйлердің қазір сарапшылар өздерінің жаңағы қорытынды шығаратын болады. Себебі бұл байқауға тігілген. Сондай-ақ осындай шара облыстың 7 ауданында барлық ауылдарда өтіп жатыр. Әзірге азамат мендегі бар ақпарат осы. Рахмет Арсенбек аға, мереке құтты болсын, жыл жақсылығымен келсін. Қадірлі көрермен, мұнайлы өңірден тікелей байланысқа шыққан Арсенбек Кенже болатын. Біз сіздермен қоштасамыз, ұлыстың ұлы күні құтты болсын, жыл жақсылығымен келгей.